жылдам хабарнама, шұғыл дерек, сәлеметсіздер ме достар. Қазақстандықтар үшін жақсы жаңалық, азық-түлік бағамы арзандады. Егер осы турсында толығырақ мәліметке ие болғыңыз келсе, не болмаса, арнамыздағы жаңалықтарды алғашқылар қатарында біліп отырғыңыз келсе, онда арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймелерін басып, каналымыздың дамуына өз үлестеріңізді қоса кетуіңізді сұранамыз. Ал онда біз бастадық. Әлеуметтік маңызы бар азық-түліктер арзандады. Елімізде соңғы 4 аптада, 1-ші және 28-ші наурыз аралығында әлеуметтік маңызы бар 7 азық-түлік бағамы төмендеді деп хабарлайды Бақ.кз тілшісі. Пияздың бағасы ай басынан бері 2,5%-ға, картоп 1,1%-ға, сәбіз 0,1%-ға, сондай-ақ қарақұмық 4,1%-ға, қант 9%-ға, күнбағыс майы 1,2%-ға, тауық еті 0,4%-ға арзандаған. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз, қош сау болыңыз.